Қайырлы күн, қымбатты көрермен, сіздермен бірге төл арна төрінде білімділер мен біліктілердің кішкентай қол өнер шеберлері, яғни қылқалам шеберлерінің сайысы ойлы болсаң озып көр бағдарламасы. Шаймардан Сариев атында көркем сурет және қолданбалы сәндік өнер музейі мен төл арнаның бірлескен жобасының кезекті ширек финалдық ойынын біздер бастаймыз. Ойлы болсаң озып көр бағдарламасының іріктеу кезеңінде облыс бойынша 16 топ өздерінің бақтарын сынады. Соның ішінде 8 топ оза шауып, ширек финалда өздерінің өнерін көрсетуде. Солардың қатарында дәл қазір осы ойын алаңында тұрған 2 топпен таныс болайық. Оң жағымда тұрған нөмірі 12-ші Фаина Досымова атындағы орта мектептің оқушыларынан құралған достық тобы. Және нөмірі 28-ші орта мектептің оқушыларынан құралған эрудит тобы. Бүгінгі ойынға қош келдіңіздер. Дайындықтарыңыз? Жақсы. Енді сіздердің топтан бастап таныс болайық. Саламатсыздар ма, қарсылас топ. Мен топ басшысы Сәкенова Нас. Екінші ойыншы? Жәлібайнам. Үшінші ойыншы? Мырзағов. Біздің тобымыздың аты эрудит. Біздің ұранымыз: білім көп, мына бізде тым азайлы. Сондықтан көз саламыз біраз ойға. Эрудит тобымыз біз келіп тұрған атыраулық өнер мұражайға. Бәрекелді. Бүгінгі осы өнер музейіне келіп тұрсыздар. Өздеріңіздің білімдеріңізбен біліктіліктеріңізді ортаға салып сынға түспекшісіздер. Сәттілік тілейміз. Енді сіздермен танысып болайық. Саламатсыздар ма, біз нөмір 12-ші Фаина Досымова атындағы мектептен келіп отырмыз. Менімен бұл Жұлдыз және Асыл, ал мені атым Ғайни болады, мен топтың көшбасшысымын. Біздің тобымыздың аты достық және біздің ұранымыз достық, тыныстық, бағымыз тыныстық. Бүгінгі ойында осы бір мектептен өздеріңіздің бірліктеріңізбен, ұйымшылдықтарыңыздың бір символы ретінде достық деген атауды алған екенсіздер. Бүгінгі ойында қай топ жеңсе де жеңілсек те, ең бастысы дос болып қалайық деген бізде сіздердің ойларыңызды сабақтастырғымыз келеді. Бүгінгі ойынға сәттілік. Ал қымбатты көрермен, жалпы ойынымыз іріктеу кезеңіндегідей 3 кезеңнен тұрады. Бұл ойында сурет те саламыз, сұрақтарға жауап та береміз, өзіміздің логикамызды да іске қосамыз. Сондықтан да барынша жинақталып, бүгінгі ширек финалдық ойында жақсы нәтиже көрсетуге тырысайық. Сіздерге сәттілік тілейміз. Ал қымбатты көрермен, біз бірінші кезеңді бастаймыз. Бірінші кезең кемпір қосақ деп аталады. Яғни кемпір қосақты өзіміз білеміз, иә? Табиғат құбылысы. Ол қай кезде пайда болады? Жаңбыр жауғанда. Иә, жауып болғаннан кейін, иә? Қанша түстен тұрады? 7. 7 түстен тұрады. Білеміз ғой, түстерін атап бере аламыз ба? Қандай түстер бар? Күлгін, қызыл, көк, сары, қызғылт. Енді ойларыңызды мен толықтырып кетейін. Қызыл, сары, жасыл, ақ, көк, қоңыр және күлгін түстерден тұрады. Енді алдарыңызға сіздерге берілетін тапсырма, алдарыңызда қағаз және қарындаштыр. Үш, яғни топтағы үш мүшесі бірлесе отырып, 7 түсті байланыстыра отырып жазып шығастар. Мысалы, қызыл түсті не болуы мүмкін? Қызыл, алма, көк, аспан, жасыл, шөп деген секілді. Түсінікті ме? Сіздерге 1 минут уақыт беріледі. Сол 1 минуттың ішінде барынша 7 түсті пайдалану керек, 7 түске қатысты сөздерді де байланыстырып жазу керек. Және уақытымыз жетіп жатса, мысалы, қызыл түске тағы да білетін сөздер батым болса, сөз тіркестерін қарастырып жаза беруге болады. Түсінікті ғой? Ойын түсінікті болса, қолымызға қарындашты алайық. Қалғанымыз көмектесіп тұрамыз. Ендеше 1 минут уақыт кетті. Бастаймыз.
Бір минуттан 10 секунд уақыт қалды. Бар жазған сөздерімізді жүйелеп, ойымызды қорытындылап аяқтауға тырысайық. Біздер айтып ауыз жиғанша уақытта аяқталды. Қолымызда қарындашымызды, қағазымызды қояйық. Сонымен бар жазғанымызды бармен оқып шығайық, я сіздерден бастайық. Қызыл қызана, қызыл сары сәбіз, сары күн, жасыл қырық қабат, көк аспан, қара тас. Неше сөз жазып үлгердіңіздер? Алты. Сіздер достық тобы алты сөз жазып шықтыңыздар, я? Ал сіздер? Біз де алты сөз жаздық. Қызыл от, сары күн, жасыл жайлау, ақ бұлт, қоңыр топырақ, көк аспан. Көк аспан, я? Алты сөз жазып үлгердіңіздер. Жалпы кемпір қосақта? Жеті түс бар, я? Енді тек бір түсті қамтып үлгермен қалған екенсіздер, екі топты әзірге тең түсіптір. Енді жаңа жазған сөздеріңіздің қасындағы түстерге сөз тіркестері сәйкес келеме, оны ұйымдастыру алқасы өздері тексеріп қарайтын болады. Осымен бірінші кезеңді аяқтадық. Міне, қымбатты көрермен, осымен бірінші кезеңімізді аяқтадық. Енді кезекте екінші бөлім. Қымбатты көрермен, сіздердің назарларыңызда ойлы болсаң озып көр бағдарламасы. Бізде екінші кезең Дженго ойыны. Яғни, міне, қымбатты қатысушылар, сіздердің алдарыңызда таяқшадан құралған мұнара тұр, я? Яғни, біздер бұны әрі қарай толық құрастырып шығуымыз керек. Жалпы таныс шығар баршаңызға. Я, енді қазір кезек-пе-кезек рет-ретімен екі топ алма-кезек ойынымызды жалғастырып отырамыз. Қай топ құлатады, яғни содан кейін ойынымызды сол жерден тоқтатамыз. Енді бірінші болып қайсы бастайтынын білу үшін сіз мына кубикті лақтыра қояйық. Қай топтың қандай сан шығады екен? Я, сізге бір, ой, сізде де бір. Қайтадан? Үш, екі, я? Екі шықты, яғни сіз бірінші бастайсыздар. Мына кубиктің көмегімен жерге тастап, қандай сан шығып тұр, сол санды осы ағашта көрініп тұр ғой, сандардың барлығы. Сол бойынша ойынды жалғастыра береміз. 12. Жоғарына ауыз. Кезек сіздерде. 42. Алло. 13. Вот здесь. Ал, енді асық па? 44. Mm-hmm.
Он бір. Мен ортада. Ай-яй-яй. Сонымен ойынымыз осы жерден аяқталып қалды. Осымен біздің екінші кезеңіміз аяқталды. Ол кезеңді бізге аяқтап берген эрудит тобы. Яғни, енді бұл жерде ептілікті талап етеді. Сіздер кішкене де болса, құрастырып үлгердіңіздер. Дегенмен, арқарай ол мұнара бейіктей берген сайын қиындай береді. Сондықтан да осы жерден ойынымызды тоқтатуға тура келді. Осымен екінші кезең аяқталды, алда үшінші кезең, осы үшінші кезеңде түрлі сұрақтарға жауап беру арқылы қорытындымызға ұпай жинап алсақ болады. Қымбатты көрермен, арнадан ауыспаңыздар, алда үшінші кезең. Қымбатты көрермен, біз ойынымызды жалғастырамыз, үшінші кезең кім бірінші. Бұл кезеңде, өздеріңіз білесіздер, іріктеу кезеңінде де солай болды, 10 сұрақ қойылады. Қазақстан тарихы, мәдениеті, өнеріне қатысты жалпы түрлі сұрақтар болады. Соған жауап беруіңіз қажет. Жауап берер кезде бізге алдымызда тұрған батырманың көмегі септігін тигізеді. Яғни, сұраққа жауап берер кезде алдымен батырманы басамыз, содан кейін сіздерге жауап беруге рұқсат берілгеннен кейін сұрақтарға жауап береміз. Түсінікті ғой. Ал басып жатып, сонымен қатар айтса, жауап қабылданбайды. Және жауап берген кезде бір рет қана жауап беру мүмкіндігі болады сіздерде. Мысалы, сіздер жауап бердіңіздер, бірақ жауаптарыңыз қате болған жағдайда екінші топқа өз кезегі беріледі. Сіздердің де жауаптарыңыз қате болса, басқа нұсқаны ұсынып, сіздер қайтадан жауап бере алмайсыздар. Түсінікті ғой. Бір сұраққа бір ғана жауап. Түсіндік қой. Сондықтан барынша дұрыс ойланып, асығыстық танытпай, жүйелі ойымызды жинақтап, дәлелді ойлармен жауап беруге тырысайық. Түсінікті болса, сұрағымызды бастайық. Қазақстандағы облыстар саны қанша және оларды атаңыз? Қазақстанда 19 облыс бар. Атырау облысы, Шығыс Қазақстан облысы, Батыс Қазақстан облысы, Солтүстік Қазақстан, Оңтүстік Қазақстан, Ақмола облысы, Алматы облысы. Я көмектесейік топ мүшелері. Жақсы. Бар ма тағы қосарларыңыз, топ мүшелері, Жұлдыз, Асыл, сіздер қоспайсыздар ма ешқандай ой? Ал сіздерде жауап нұсқасы бар ма? Жоқ болса, келесі сұраққа өте берейік. Жауап нұсқасы жоқ. Сіздердің жауаптарыңыз бойынша 19 облыс дедіңіздер, иә? Және кейбіреуін атап бердіңіздер. Дұрыс жауап 17 облыс. Абай облысы, айтып өтейін, Ақмола облысы, Ақтөбе, Алматы, Атырау, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Жетісу, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Қызылорда, Маңғыстау, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Түркістан және Ұлытау облыстары. Алда есте сақтап жүреміз. Оның алдында бізде қанша облыс болып еді? 14 облыс болды, иә? Одан кейін 3 облыс жаңадан қосылды. Соны есте сақтап жүрейік. Жарай ма? Келесі сұрақ. Торсық неден жасалады? Теріден және терден. Иә. Малдың терісінен жасалады. Бәрекелді. Ал торсық деген не ол? Білеміз бе? Ол қымыз немесе ішуге арналған сусындарды құюға арналған ыдыс. Бәрекелді. Келесі сұрақ. Тәуелсіз мемлекеттің негізгі белгілері не? Яғни мемлекеттің... Тәуелсіз мемлекеттің өз елімізде еркін өмір сүру,
ешкімнен қорықпау, бейбітшілік елде өмір сүру. Я енді бұл сіздер жалпылама айтып жатсыздар, я? Нақты бізге фактылар керек, я? Яғни не болу керек, мысалы, мемлекеттің несі болады мемлекет ретінде? Я? Рәмісі, кеміні, елтаңбасы, сондай. Флаг, несі? Туы. Туылары, және несі? Елтаңба. Жоқ. Тылда елтаңба. Рәміздер. Рәміздер. Ту. Ол тәстүрі. Тілі. Салт тәстүрі, және. Нақыштары, сосын салт тәстүрі. Жақсы. Ал сіздердің жауаптарыңыз тыңдай. Біздің ойымша, ең бастысы басу керек па? Айта бер. Ең бастысы конституция болу керек, ата заң, яғни, сосын мемлекет президенті, және, я, мемлекеттік тіл болу керек. Я, жақсы, жауаптарыңызды қабылдадық. Енді мен өзім дұрыс жауапты оқиын. Тәуелсіз мемлекеттің негізгі белгілері шекарасы, яғни шекарасын бекітеді, валюта, ақшасы және әскері. Түсінікті ме? Я, енді сіздердің де жалпы айтып жатсыздар, енді ұлттық дәстүрі, олардың барлығы жалпылама бұл есептеліп кетеді. Келесі сұрақ. Жер ұйықты іздеген кім? Жер ұйықты іздеген кім еді? Я. Жер ұйықты іздеген кім еді? Әдебиеттен жақсы білуіміз қажет. Я, жауап нұсқасы болса, айтып көрейік. Бұны әдебиет саланан жақсы білуіміз керек. Я, бар ма жауап нұсқалары? Сіздерде? Жоқ та, алысыңдар. Бәрекелді, дұрыс, жер ұйықты іздеген Асан қайғы. Асан қайғы желмаясына мініп жүріп, жер ұйықты іздеген бұл Асан қайғы болатын. Өте жақсы, келесі, Сарыарқа, Кішкентай күйлерінің авторы кім? Құрманғазы. Иә, Құрманғазы. Бәрекелді. Келесі сұрақ, әртүрлі шыны тастардан жасалған сурет қалай аталады? График? Кескін. Сонымен? Графика ма кескін демеймін? Нелер, құлттастар. Я, сіздердің жақсы жауаптарыңызды қабылдадық, енді сіздерді күн тыңдап көрек. Бар ма жауап нұсқасы? Сіңдер. Әртүрлі шын тастардан жасалған сурет қалай аталады, шыны тастардан? Мүсіндер. Мүсіндер. Көмектесейік топ мүшелері. Я, жақсы, екі топында жауабын тыңдадық, бірақ дұрыс емес, екеуіде әртүрлі шыны тастардан жасалған сурет мозаика деп аталады. Есімізде сақтап жүрек, білеміз, я, негізінде естіп жүрек қой. Келесі, Қазақстанның төл теңгесі қай жылы айналымға енді? 1991. 1992. Қабылдадық сіздерде жауап? 92. 93 жылы, 1993 жылы 15-ші қарашада болатын. Бұл жерде екі топта дұрыс жауап бере алмады. Келесі, сүретті дәл қайта жаңғырту қалай аталады? Қайта жаңғырту? Иә. Қалай қайта жаңғырту? Сүретті дәл қайта жаңғырту қалай аталады? Яғни сүретті сол күйінде қайтадан. Көшірме? Иә. Көшірме. Көшірме. Дұрыс. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Келесі сұрақ. Суға тез еритін бояу. Гуашь, акварель. Акварель. Бәрекелді, гуашь және акварель. Сіздер тез бас үлгірме алдыңыздар, я? Жылдамдық қажет болады бұл жерде. Келесі сұрақ, соңғы сұрақ. Тауықты таразыға бір аяғымен өлшегенде 3 килограмм. Екі аяғымен өлшегенде неше килограмм болады? 3. Неге? 3 килограмм. 3 килограмм болады ғой. Өйткені оның бір аяғы бір аяқ болмаса да, оның весі барлық қанесі таразға түсіп тұрады. Иә, салмағы, яғни бір аяғын көтеріп тұрса да, түсіріп тұрса да, 1-3 килограммды көрсетеді. Бәрекелді, осымен біздің 10 сұрағымызда аяқталып қалды. 3-ші кезең осымен өз мәресіне жетті. Қазір ұйымдастыру алқасы ұпайларды есептеп шығаратын болады. Ал біз сіздердің бүгінгі ойын туралы пікірлеріңізді тыңдасақ. Қапшан бұл өте. Мхм. Негізгі бүгінгі
ойын деген кішкене қиындау сұрақтар болды үшінші кезеңде, бірақ екінші кезең кішкене қызықтау болды. Және ол екінші кезеңде кішкене оңайырақ болды да, өйткені ол ойын, американдық ойын, оны көбісі біледі және ойнаған шығар. Я екінші кезеңде сіздің айтпағыңыз ең басты ептілік болса болды, миға аса бір салмақ түсе қойған жоқ, иә? Ал үшінші кезеңде кішкене миымызды қосып, түрлі сұрақтарды ойлану кезінде қиыншылықтар тудырды. Солай ма айтпағыңыз? Иә. Қалған пікір білдіретіндер бар ма? Біз онымен келісеміз. Иә, топ мүшесімен толықтай келіседі, иә? Ал сіздердің? Бізде бірінші кезең ең оңай кезең болды, бірақ тек күлгін түске ғана ешнәрсе табылған жоқпыз. Ал екінші кезең өте қызықты, бір жағынан ойын болды. Бірақ дейтін кішкене қозғалғаннан кейін алған кезде қиындау болды, құлайтынына біз сендік, сенімді болдық. Ал үшінші кезең сұрақ-жауап оңайлау болды біз үшін. Иә, сұрақ-жауап кезеңі сіздер үшін оңай болды, иә? Пікір айтасыз ба? Арамызда жалғыз ол. Екінші кезеңнен кейін көңіліңіз түсіп кетті ма? Дегенмен үшінші кезеңде жақсылап өздеріңіздің қанжығаларыңызға ұпайды майлап алған секілдісіздер, иә? Сұрақтарға жақсы жауап беріп. Ең бастысы, қазір бірер сәттен кейін келесі кезеңге өткен қатысушыларды хабарлаймыз. Ең бастысы, осы кезеңге дейін жетудің өзі үлкен бір жетістік деп білгейсіздер. Міне, қымбатты көрермен, үш кезеңде аяқталды. Осы кезеңнің нәтижесі бойынша ұпайларды айтып шығайын. Достық тобы бірінші кезеңде 5 сөз, яғни 6 сөздің біреуі саналмаған екен. Сіздерде 6 сөз тіркесі қабылданған. Екінші кезеңде сіздерде 0 ұпай, яғни құлатып алдыңыздар, ал сіздерге 1 ұпай берілді. Келесі үшінші кезең бойынша, үшінші кезеңде сіздерге достық тобы 2, сіздер 2 сұраққа дұрыс жауап бергенсіздер, ал сіздер 4 сұраққа дұрыс жауап бергенсіздер. Жалпы ой нәтижесі бойынша сіздерде 8 ұпай, ал сіздердің топта 10 ұпай. Сонымен бүгінгі ойын нәтижесі бойынша нөмірі 28-ші орта мектептің намысын қорғай келген эрудит тобы жартылай финалға жолдама алды. Құттықтаймыз! Қарсыластарымызға қошемет көрсетіп қояйық. Енді ойынның басында да айттық, бұл ойында жеңсек те, жеңілсек те барлығымыз бір замандаспыз, сондықтан бұл ойында достық жеңді деп есептейміз. Солай ма? Енді сіздердің алда оқуларыңызға жақсылықтар, тек қана жетістіктер тілейміз, осындай биік белестерді бағындыра беріңіздер. Сонау нөмірі 12-ші Файна Досынова атындағы орта мектептің қаншама оқушының ортасынан іріктеліп, үшеуіңіз іріктеуден де өтіп, бүгінгі ширек финалға келіп тұрсыздар. Бұның өзі үлкен жетістік деп біліңіздер. Алда білім додаларында тек қана бас бәйгеге ие болыңыздар. Ал сіздерге жартылай финалға сәттілік тілейміз, бүгінгі күннен де өте жақсы деңгейде дайындалып келеді деген сенім білдіреміз. Міне, қымбатты көрермен, осымен біздің бүгінгі кезекті ойлы болсаң озып көр бағдарламасының ширек финалы аяқталды. Енді алда жартылай финалда көріскенше күн жақсы, аман, сау болыңыздар.